Құрметті Олжас Абайұлы, құрметті әріптестер, жалпы ішкі өнімнің өсуі, экономика тұрақты өсу қарқынын көрсетеді. Биыл қаңтар-қарашаның қорытындысы бойынша экономиканың өсуі 6,4% құрады. Нақты сектордағы өсу 8,3% құрады және қызмет көрсету өндірісінің 5,3%-қа өсуін жоғары болып қалыптасты. Келесі слайд, салалардағы өсу. Негізгі драйверлер көлік қызметтері 20,3%-қа өсу, құрылыс 14,7% және тау-кен өнеркәсібі 9,7%-қа. Сауда 8,8%, ауыл шаруашылығы 6,1%, өңдеу өнеркәсібі 5,9%-қа өсті. Инвестициялар. Инвестициялар өсудің факторы болып қала беруде. Негізгі капиталға салынған инвестициялар 13,13%-қа артып, 18,5 триллион теңгені құрады. Оның ішінде жеке инвестициялар 9,8%-қа өсті. Инвестициялардың ең жоғары өсу болашақ сапалы өсу базасын қалыптастыратын салаларда байқалуда. Қаржы қызметінде 82,8%-қа, электроэнергиясы мен газбен, бумен, ыстық сумен жабдықтауда 57,9%, білім беруде 31,6%, ақпарат және байланыста 24,5%, ауыл шаруашылығында 24,1%, өңдеу өнеркәсібінде 20,7%, көлік қызметтерінде 13,3%-қа өсу тіркелді. Инвестициялардың ең көп өсуі Ақмола 52,3%, Павлодар 50,1%, Жамбыл 33,1%, Алматы 26% және Ақтөбе 25,3%-қа облыстарында байқалды. Инвестициялардың төмендеуі Атырау -21,1% және Қарағанды -12,9%-қа облыстарында тіркелді.